Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, назарларыңызға 6-шы дәріс, Ньютон заңдары. Дәріс жоспарында мынадай сұрақтар қарастырамыз. Күш және масса туралы түсініп, Ньютон заңдары механикалық жүйе қозғалысының теңдеуі. Нүкте қозғалысының кинематикалық сипаттамасынан динамикалық сипаттамасына көшкен кезде жаңадан физикалық ұғымдар енгізу қажет болады. Ондай ұғымдарға күш, масса, инерциалдық санау жүйесін жатқызуға болады. Механикада денелердің механикалық қозғалысын қарастыратыны белгілі. Денелердің қозғалысы пайда болуы үшін белгілі себептер болуы қажет. Қозғалыс дегеніміз уақыт өзгерісімен байланысты денелердің кеңістіктің бір нүктесінен екінші нүктесіне орын ауыстыруы болатындықтан, оны денелердің өзара әсерлесу салдарынан ол денелердің қозғалысқа келуі немесе формалары өзгеруі мүмкін. Бірінші жағдайда денелердің өзара әсері динамикалық түрде, екінші жағдайда статикалық түрде беріледі деп атайды. Динамикалық түрде денелердің өзара әсерінің берілуі сол денелердің бір-бірімен жанасқан кезінде ғана болмайды. Сонымен қатар ол денелер бір-бірінен белгілі қашықтықта тұрғанда да болады. Ал статикалық әсері денелердің тек бір-бірімен тесіскен кезінде ғана беріледі. Сонымен күш денелердің өзара механикалық әсерінің сандық мәні болып табылады. Егер денеге бірнеше күштер әсер етсе, онда ол күштер күштердің беттесу принципінің шарттарын орындау қажет. Күштердің беттесу принципінің мынадай үш шартын қарастыруға болады. Бірінші шарты – кез келген бір денеге әсер ететін күштер сол дене тыныштықта тұрма, немесе қозғалыста ма, оған байланысты емес. Және сол әсер ететін күштердің түріне де санына да байланыссыз. Осыны күштердің тәуелсіздік принципі деп атайды. Осы принцип бойынша нүктеге түсірілген бірнеше күштердің салдарынан осы нүктенің алатын үдеуі әрбір күштің туғызған үдеулерінің геометриялық қосындысына тең. Яғни төмендегіше жазуға болады. Мұндағы W и K деп отырғанымыз бірінші нүктеге басқа нүктелер тұрғысынан түсірілген күштер салдарынан пайда болатын үдеуді көрсетеді. Екінші принципі кез келген нүктеге әсер ететін бірнеше күштердің қорытқы күші осы әсер етуші күштердің геометриялық қосындысына тең болады. Үшінші принцип. Егер бір материалдық нүктеге қорытқы күші 0-ге тең бірнеше күштер әсер ететін болса, онда ол нүктенің механикалық күйі өзгермейді. Осы жоғарыда келтірілген күштердің анықтамасын толық деп есептеуге болмайды. Өйткені күштің анықтамасы толық болуы үшін ол күштің әсері қандай физикалық шамаларға байланысты болатындығын көрсетуіміз қажет. Осы тұрғыдан қарағанда дененің массасы деген ұғым енгізуіміз қажет. Денелердің өздеріне түсірілген механикалық әсерді қабылдағыш қабілетін сол дененің инерттік массасы деп атайды да, ME деп белгілейді. Тәжірибелердің көрсетуіне қарағанда, Ньютон механикасының шегінде дененің инерттік массасы мынадай үш шартты орындауы қажет. Бірінші, кез келген денеге әсер етуші күштің, осы күштің әсерінен дененің алған үдеуіне қатынасы тұрақты шама, және ол инерттік массаға пропорционал болады. Екінші шарты, релятивистік емес механикада инерттік масса аддитивті болады. Басқаша айтқанда, кез келген күрделі механикалық жүйенің массасы оны құрайтын осы жүйені құрайтын массалардың қосындысына тең болады. Үшінші принципі релятивистік емес механикада, яғни жылдамдық, жарық жылдамдығының өте аз
жылдамдықты қарастырған кезде дененің инерттік массасы мен гравитациялық массасы тең болады. Дененің салмағы бойынша анықталған массасын сол дененің ауырлық немесе гравитациялық массасы деп атайды. Яғни P бөлінген G. Мұндағы P ауырлық күші, салмақ немесе G деп отырғанымыз еркін түсу үтеуін береді. Осыдан келіп, динамиканың негізгі заңдары Ньютон заңдарын жырымдауға болады. Яғни Ньютонның бізге белгілі үш заңын білеміз. Олардың бірінші заңын қарастырайық. Ньютонның бірінші заңы, егер бір денеге басқа денелер тұрғысынан әсер болмаса, онда ол өзінің тыныштықтағы және бір қалыпты түзу сықты қозғалыстағы күйін сақтайды. Ол қасиетті инерция деп атайды. Сондықтан Ньютонның бірінші заңын инерция заңы деп те атайды. Ньютонның екінші заңы денеге түсірілген күштің әсерінен сол дененің алатын үтеуі күшке тура пропорционалда дененің массасына кері пропорционал. Яғни W тең F бөлінген M. Осыдан күш деп отырғанымыз масса мен үтеудің көбейтіндісіне тең екендігін көреміз. Ньютонның екінші заңы табиғаттың фундаменталдық заңының бірі болады. Олай деп аталатын себебін келесі тақырыптарда көрсетеміз. Яғни денеге түсірілген күш және сол дененің массасы белгілі болса, сол дененің қозғалыс заңын табуға болады. Осы төртінші өрнекпен жазылған Ньютонның екінші заңын кезінде Ньютон өз еңбегінде басқаша түрде келтірген. Релятивистік емес механикада масса тұрақты болатындықтан төртінші өрнекті келесі түрде жазуға болады. Яғни F тең дифференциалдық формада, яғни үдеуді MV деп отырғанымыз бұл жерде импульс, дененің импульсін береді. Яғни Ньютонның екінші заңынан күшті импульс арқылы жазуымызға болады 5-ші өрнекпен. Яғни мұндағы 6-шы өрнектегі шама дененің қозғалыс мөлшері немесе импульсі деп аталады. Ньютонның екінші заңының 5-ші өрнек бойынша жазылған түрі 4-ші өрнек бойынша жазылған түріне қарағанда әмбебап. Өйткені 5-ші өрнекті денелердің қозғалысы кезінде оның массасы өзгерсе де, өзгермесе де қолдануға болады. Ал 4-ші өрнекті тек қана масса тұрақты болған жағдайда ғана қолдануға болады. Релятивистік механикада, яғни денелердің қозғалу жылдамдығы жарық жылдамдығына жуық жағдайда массаның шамасын біз мына төмендегі өрнектейміз. Яғни M0 түбірдің астында 1 минус V квадрат бөлінген C квадрат. Мұндағы M0 массаның дененің тыныштықтағы массасы. Сондықтан Ньютонның екінші заңының, яғни 5-ші өрнекпен жазылған түріндегі импульсті 7-ші өрнек арқылы жазуға болады. Яғни импульсте осы формадан табамыз. Ньютонның үшінші заңы кез келген оқшауланған екі дененің өзара әсері шамасы жағынан тең, бағыты жағынан қарама қарсы болады да, сол денелерді қосатын түзудің бойында жатады. Яғни F1-ші дененің екінші денеге түсіретін әсері екінші дененің бірінші денеге беретін әсерінде болады, бірақ шама бағыттары қарама қарсы. Ньютонның үшінші заңындағы осы әсер етуші күштер жеке денелерге түсіріледі. Басқаша айтқанда, бір дененің екінші денеге әсер етуші күшін екінші дененің бірінші денеге қарсы әсер етуші күші деп қарастыруға болады. Әрі қарай материалдық нүктелердің жиынтығынан тұратын жүйені қарастырайық.
Яғни массалары m1, m2, mn болатын. Материалдық нүктеден тұратын механикалық жүйенің қозғалысын қарастырайық. Ол үшін осы жүйенің әрбір нүктесінің қозғалысын анықтайтын Ньютонның екінші заңына сәйкес дифференциалдық теңдеуді мына түрде жасайық. Ми, яғни r екі нүкте и тең f и. Бұл теңдеудің оң жағындағы Fi күшіміз жүйеге әсер ететін ішкі және сыртқы күштердің геометриялық қосындысына тең қорытқы күшті береді. R деп отырамыз, дененің радиус вектор, яғни екінші екі нүкте бізде екінші рет туындыны береді, яғни бұл немесе үдеуі деп айтамыз, дененің алатын үдеуі. Механикалық жүйеге әсер ететін сыртқы күштер жүйені құрайтын нүктелерге осы жүйеде жатпайтын денелердің әсерінен болатын күшті айтамыз. Оны FIE деп белгілейік. Жалпы алғанда FIE-міз ол уақытқа жүйе нүктелерінің координаталарына және жылдамдық векторларына тәуелді функция. Механикалық жүйені құрайтын нүктелердің өзара әсер күшін ішкі күштер деп атайды. Ол күшті FEG деп белгілейік. Яғни мына жерде өрнекте ішкі күштердің қосындысынан тұратындығын көреміз. Яғни FEG мындағы E және G нөмірлерімен белгіленген нүктелердің өзара әсер күшін береді. Бұлар Ньютонның үшінші заңын қанағаттандырады. Яғни FEG тең минус FGE-ға. Ал қосынды G мен алынған штрих бен белгіленген бұл қосындыға G тең E деген мүше кірмейтіндігін көрсетеді. Сонымен жүйеге әсер ететін қорытқы күшті мына түрде жазаламыз. FE, FE сыртқы күштер мен ішкі күштердің қосындысынан тұрады. Олай болса, біз Ньютонның екінші заңын төмендегі өрнек арқылы жазаламыз. Яғни ми, r көбейтілген r екі нүкте и, тең f и е сыртқы күштер қосылған ішкі күштердің қосындысы. Мұндағы r екі нүкте векторы жаңа айтып кеткендей, нүктенің радиус векторынан уақыт бойынша алынған екінші реттік туынды немесе мына формада да жазаламыз. D квадрат R и DT квадрат. Басқаша айтқанда осы нүктенің үдеуін береді. Осы теңдеу N материалдық нүктелерден тұратын механикалық жүйенің дифференциалдық теңдеуі деп аталады. Осы теңдеуді шешу арқылы механикалық жүйенің қозғалыс заңын анықтаймыз. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.